Подсолнух, комфорт и уют в каждый дом. Қазақ спортының тарихы күш атасы Қажымұқаннан басталса керек. Жауырыны жерге тиіп көрмеген, жауына басын ешқашан имеген ұлдың, қазақтың пілтабан, құлагер төс, бас бұлшық еті саналғанына да сан жылдар куә. Тұңғыш қазақ албының теңдессіз өнерімен жер шарын аралаған, 54 мемлекетте күреске түсіп, 48 медаль олжалаған тағдыры бар еді. Атаунаған жерде түк қалат деген аталы сөз асыла негізсіз айтылмаған. Батыс Еуропаның төрінде Алланың берген күшінің арқасында алшаңдай басқан Қажымұқанымыз өлген жоқ. Алаштың ардағы маңдайына сол батыр бабамыздың өнегелі өмірін жалғастыру жазылған бақытты ұлдардың бірі. Армысыз ардақты ағайын, эфирде жүрек жарды. Біз бүгін ережесіз жекпе-жектен 3 дүркін әлем чемпионы Ардақ Назаров ағамызда қонақтамыз. Қамшының сабындай қысқа ғана ғұмыр кешкен Жәнібек Кәрменов өмір атты толғауында адам боп келіп өмірге адам боп кету тілегім дейді. 100-ден жүйрік мыңнан тұлпар шыққан спорт саңлағына Алланың берген атақ абыройын арқалап адамдықтың ауылынан алыстамай жүрудің өзі оңай дүние емес секілді. Расында да әңгімеміздің алғиссасын, сөзіміздің бісмілласын осы бір Алланың сынағынан аман есен өтудің қаншалықты қолдан келетін дүние екендігінен бастасақ па деймін. Бұл өмір сынақтан тұрады. Бұл жұмыс қағида. Мейірімді Алла Тағаланың өзі сендерді жақсы жаман күйге салып сынаймын дейді. Әрбір адам өмірге келгеннен кейін оның басында сынақ болады. Әртүрлі аурумен сынауы мүмкін Алла Тағала, дүниемен сынауы мүмкін, атақпен, дәрежемен, немесе бір чемпионлық тұғырға көтеріп сонымен сынауы мүмкін. Егер де адам баласы бірде-бір үлкен жетістікке немесе бір атақ пен мансапқа өзім жеттім деген болса, немесе мына мал дүниені мыңғыраған мен таптым деген болса, ол тәкаппарлық. Абай атамыз айтады, адам бір боқ көтерген боқтың қабы дейді. Боқтан сасық боларсың, өлсең тағы дейді. Менімен сен тең бе деп мақтанасың, білімсіздік белгісі сол баяғы дейді. Шын мәнінде адам баласы өзінің қайдан келгенін білу керек, кім екенін білу керек. Бізге беймәлім спорт деген әлем өзі қандай әлем? Ең алғаш спортқа келген кезде жағдайымызды түзейік, ата-анамызға көмектесейік деген мақсатпен келгем. Шындығы солай. Артынан еріп келе жатқан 5 бауырыма бір тірек болып, оларды оқытып, өзім жетпеген жетістікке солар жетсе екен, өзім оқымаған оқуда солар оқыса екен деген мақсатпен спортқа келем. Бірақ кейінде әлемдік додаларға шыққан кезде сенің жеңісің қазақ халқының қуанышы екенін түсіндім. Жалпы біздің мойнымызда қазақтың жүгі, сол жүкті көтеру әр азаматтың парыз екенін түсіндім. Олимпиададан жеңіп келе жатқан спортшыларды көрген кезде, неше түрлі әдемі көліктер, үйлер сыйлап жатқан кезде шіркін-ай деп қалатыным бар. Бірақ сол шіркін-айға жету үшін қаншама қиындықтан өту керек. Мысалы, қаншама тер төгу керек, мұрның қанап, қабырғаң сынап, көзің көгеріп, қолың шығып, аяң шығып жатқан кезде оның бәріне шыдау, жоқшылыққа шыдау, сабыр ету, қиындыққа сабыр ету, соның бәрінен өткен кезде ғана жаңағы сол сіздің үлкен жетістікке жететініңіз бар. Өз басымды алып қарайтын болсақ, спорт салоны подвалында тұрдық, мысалы бәлен жыл. Ақша деген нәрсенің көрмейтінбіз. Өзімнің үстімде бір ғана жаңағы жейдем мен шалбарым бар, соны түнде жуып таңертең киіп кететінмін. Кейде кеппей қалса, соны үтіктеп кептіріп киетінбіз. Бірақ сонда да алдымызға мақсат қойдық, жаңағы спорттан шығу керек болды. Аллаға шүкір қайтпадық, еңбек еттік. Спорттың өлкесіне көлденең көк атты келіп аялдай алмайды. Соны жақсы сезіне тұра, сіз осы спорт дейтін ауылға келіп ат басын тіредіңіз. Бала кезімізде мен 10 жасымда ең алғаш спорт мектебін тамалдырған аттан анам ауылда күрес мектебіне алып барған болатын. Грек-рим күреспен айналыстым. Енді балалық арманым Қажымұқан атам сияқты болсам деп
жақсы көретінмін, кітабын оқитынбыз. Шіркін-ай, бізде шетелге барсақ Қажымұқан атамыз сияқты бір дүлей күштің иесі болсақ, Балуан Шолақ сияқты болсақ, Иман Жүсіп сияқты болсақ деп армандайтынбыз. Кейін деп Алматы қаласына келгеннен кейін спорттың әрбір түрімен айналыстық. Jiu-jitsuмен, тайбокспен. Одан кейін барып осы ереже жекпе-жекке шығу менің 98-нен бастап арманым бола бастады. Неге десеңіз, сол замандарда Америкада жаңағы UFC тұжырымының алғаш жарыстары өтіп жатты. Соларды көріп қызығушылық пайда болды. Бүгінде нәсібімізді тауып отырған кәсібімізде майталман маман болуға ұмтылсақ, сөз жоқ, ұлы ұстаздарымызға қарыздар шығармыз деп ойлаймын. Сан салалы спортты таңдағаныңызда мүмкін сіздің шәкірттік шамшырағыңыздың жануына себепкер болған адамдар деп ерекше басып айтатын тұлғалар болса мархабат. Ең алғашқы жаңағы ауылымдағы күрес мектебіне барғандағы Батырхан Сарқытбек марқұм қайтыс болып кетті. Сол кісі алғаш мені спортқа іргетасын қалаған. Кейін де Алматы қаласына келгеннен кейін Жетісқали Бөкес деген ағамыз дзюдоның тренері. Сол кісіде болдым 2 жыл. Одан кейін Нұржан деген ағайымыз бар. Ол кісінің 2 жыл тәлім тәрбиесін алдым. Содан кейін барып жаңағы мен өзімнің осы жекпе-жекте мені шыңдап үлкен додаға қосқан, бүгінгі таңда жетістікке жетуіме үлкен еңбек сіңірген, қиыншылықта бірге болған, мен жарысқа шыққан